Армысыздар, қадірменді көрермендер, тікелей эфирде дүйсенбі күнінің қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Ерша Жас Келенғолам. Алдымен назарларыңызға аңдатпаны ұсынамыз. Ақсақой түстен кейін маңырайдың керімдеген білім және ғылым министрлігі ата-аналардың шағымынан соң 1487 түлекке мемлекеттік грант бөлді. Бұл мәселе қалай шешілді, ол жайында толығырақ кешкі жаңалықтарда мен Әселім Әбілдинова баяндаймын. Батыс Қазақстан облысында ауруға шалдыққан малдың еті саудада жүр деген қауесет таралып жатыр. Бұл жөнінде сала мамандары не айтады? Толығырақ алдағы сюжеттен біле аласыздар. 6 апрельде облыстық ауыл ойындары сериал орталығында өз бастауын алды. Байрақты дода туралы толығырақ мен Ажар Хамитова тарқататын боламын. Сауд Арабиясында коронавирусты жұқпаның эпидемиологиялық жағдайы шиеленісуде. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше аталмыш вирус алғаш рет 2012 жылы тіркелгенімен оны емдеу жолдары әлі күнге дейін толық зерттелмеген. Бүгінде зертханалық жолымен 64 жағдай тіркеліп, оның 38-нің соңы қайғылы аяқталған. Ал ауру белгілері қарапайым тұмау секілді басталуы ықтимал. Осы орайда жергілікті эпидемиолог мамандар араб еліне барар азаматтарға асқан мұқияттылық таңту керектігін ескертеді. Сауд Арабиясына қажылыққа аттанғалы отырған азаматтарға айтарымыз, көп адам шоғырланған жерде жеке бас гигиенасын сақтау, қолдарын жиі-жиі сабынмен жуыну, жөтелген түшкірген жағдайда дезинфекциялық сүлгілер пайдалану, жалпы қалталарына дезинфекциялық сүлгілер салып жүру сұралады, және науқас адамды байқаған кезде науқас адаммен қарым-қатынаста көп болмай, ол адамнан өзін әлшақ ұстау сұралады, ол науқас адамның жеке заттарын пайдаланбау сұралады, және өзін нашар сезінген кезде жергілікті дәрігерге қаралу сұралады. Және сапардан келген соң өзіңізде нашар сезінсеңіз, жергілікті дәрігерге қаралып, өзіңізді жақындықта қажылықтан келгеніңізді айтуыңыз қажет. Астана қаласының аэропортында 2 күнгі машина тастадық. 2 күндегі шыққан сумма парковкада тұрған сіздерге көрсетейік. Мынандай сумма болып шықты. 2 күндегі парковканың суммасы 102 мың теңге. Осындай бір қызық жағдай. 2 күнде 102 мың теңге. Астана әуежайы осылайша ақылы тұраққа көлігін қойғандардың 100 мыңдап қалтасын қағып жатыр. Өздеріңіз көргенде еліміздің белгілі актері Нұрлан Әлімжанов пен телесүргізуші Даны Нұржігіт осындай қанаушылықтың құрбаны болып отырғанын Инстаграм әлеуметтік желісінде жариялап отыр. 2 күнге көлігін Астана әуежайының автотұрағына қалдырған Даны Нұржігіт енді автотұраққа 102 мың теңге төлеп көлігін алуға мәжбүр болған. Сондай ақ әнші композитор Қайрат Байекенов те 157 мың теңгеге қалтасы қағылған айтып жазған. Еске сала кетсек, парламент мәжілісінің депутаты, олимпиада чемпионы Серік Сапиев Астана әуежайы аумағындағы автотұрақ бағасының қымбаттағанына наразылық білдіріп, Астана әкіміне шағымдаға деді. Егер көлікті әуежайдың жабық тұрағына қалдырсақ, тәулігіне 2000 теңге төлейміз. Бұл қалыпты баға. Ал әуежай аумағындағы сыртқы автотұрақ орны үшін алғашқы 2 сағатқа 400 теңге және де одан кейінгі сағаттар 1500 теңгеге төлеу қажет. Сонда бір тәулікке 33400 теңге төлейді екенбіз деп жазған еді ол. Әлеуметтік желіде шу шыққан соң осы мәселеге жауапты Астана ЛРТ жауапкершіліктері серіктестігі басқарма басшысының көлік жөніндегі орынбасары Рустам Халилов Нұрсұлтан Назарбаев әуежай аумағындағы автотұрақ бағасына қатысты түсініктеме берді. Рустам Халилевтің айтуынша, әлеуметтік желіге тарап кеткен 30 000-50 000 теңгелік шоттар өз көліктерін қысқа мерзімдік автотұраққа ұзақ уақытқа қалдырып кеткен жүргізушілерге берілген. Ал біз олармен сөйлестік және автотұрақ құнын 2000 теңгелік тарифпен төлеуді ұсындық, дейді компания өкілі. Әуежай тарифіне сәйкес әуежай маңындағы қысқа мерзімді автотұрақта 30 минут тегін тұруға болады. Бір сағатқа 300 теңге, келесі сағат үшін 400 теңге, одан кейінгі сағаттарға 1500 теңгеден төленуі тиіс. Жабық паркингке келер болсақ, ондағы тариф өте ыңғайлы. Тәулігіне 2000 теңге ғана төленеді. Ауыспалы тұрақтың орнына көп тұруға болмайды. Оған есептелуге тиісті емес, сондықтан екеуінің айырмасын екі түрлі қып қойылған. Көп уақытта тұратын болсаңыз жабық паркингке тұрғыз, тұрғы қойыңыз. Ал енді себебі
жаңадан келіп отқан кісілердің шығарып салу, қарсы алатын кісілерге орынды тиімді пайдалану үшін жұмсалған. Орал қаласы жолдарында автокөліктердің бағдаршамның рұқсат ету белгісіз күтпей бұрылыс жасауына арналған 4 қосымша жол пайда болғалы жатыр. Сала мамандары осыдан 3 жыл бұрын пилоттық жобаның алғашқысын Сырымдатов көшесі мен Мәскеу көшесінің қиылысында жүзеге асырған болатын. Бүгінде жобаның қозғалыс қауіпсіздігін сақтауға қосар үлесі зор екені аңғарылып, бірнеше жолға қосымша жолақ енгізілгелі отыр. Толығырақ алдағы сюжеттен көрейік. Қосымша жанама жол автокөліктердің бағдаршамның жасы тұшырануын күтпей-ақ, оң бағытқа еркін бұрылуына жағдай жасайды. Бұл кептелісті сиылтып, уақытты да үнемдеуге мүмкіндік берген рас. Жобаның тиімді тұстары көп болды. Сол себепті 3 жыл бұрын енгізілген оң бұрылыс жолағын көбейту қолға алынып отыр. В этом году мы разработали 4 поезда. Биыл біз 4 жобалық сметалық құжатты дайындап құрастырдық. Олар жолдағы қосымша 11 жолақтары. Сырымдатов көшесі Гагарин көшесінің қиылысында, Әбілқайыр хан мен Шолохов қиылысында, Шолохов пен Сергей Тюленин және Евразия мен Айтиевтің тоғысқан жерінде осындай бұрылыстар орнатылады. Қазір бір жоба сараптамаға жіберілді. Бағасы 106 миллион теңгені құрайды. Тұрғындардың пікірлері екіге жарылды. Біреулері жер асты жолы орналасқан ауданда қосымша бұрылыс жасауға орын тапшы десе, енді біреулері жобаны қос қолдап қолдайды. Машиналарға енді правый поворот ол обязательно керек. О, болған жақсы енді безопасность қой, енді машина пробкаға қайдан, қазір пробка жан жақтан бәрі машиналарға жүруге қиын. Мен ойлаймын, қосымша бұрылыстың өте қажетті, себебі машинамен келе жатқан кезде мына сол жағын қарайсың да, қауіпсіздік үшін, өзің үшін. А содан кейін қозғалысты баяндатпай әрі қарай кете бересің. Сол себепті қосымша бұрылыс өте қажет деп ойлаймын. Подземный ход бар ғой ол жерде. Мүмкін емес деп ойлаймын. Бірақ білмеймін, ал енді оны біздер шешпейміз ғой. Оны деген заң шешеді, правилсы бар, ережесі бар деген. Бірақ мына жерде подземный ход болғасын, ол жерде мына жерде қоюға болады деп ойламаймын мен. Қосымша бұрылыс жолағын салуда жер асты жолдарының да кіреберістеріне өзгерістер жасалып, жобаның қолайлы әрі кедергісіз болуы жан жақты қарастырылады деп мәлімдеді коммуналдықтар. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТДК Қырғайта, телеарнасы. Шаһарымызда жаңа 6 бағдаршам нысаны орнатылмақ. Бұл жөнде Орал қалалық жолаушы көлігі және автокөлік жолдары бөлімі хабарлады. Жол қозғалысын реттейтін түрлі түсті шамдары бар құрылғыларды сатып алуға жалпы сомасы 53 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалғалы отыр. Осыған байланысты бүгінде тендер жарияланған. Мердігер ретінде қатысамын деген ниеті бар кәсіпорындардан 21 тамызға дейінгі аралықта құжаттар қабылданады. Қазір облыс орталығында 53 бағдаршам нысаны болса, оның елуі таймермен жабдықталған екен. Это светофорный объект, основные это улица Абылхайыр. Жаңа бағдаршам нысандары Әбілқайыр хан даңғылы Правдухина көшесінің қиылысында, сонымен қатар президент мектебі ауданы Әбілқайыр хан даңғылы мен Қызылжар көшесінің қиылысы, Гагарин мен Айталиев көшесінің қиылысы және Гагарин Ружеников көшелерінің қиылысында орнатылмақ. Сонымен қатар құрастыру кезінде жобада біздер жолдарды жөндеу, бағдаршамдарды қайтадан қалыпқа келтіруді ойластырдық. Орал қаласында ағымдағы жылы авариялық ағаштардың саны артқан. Оларды кесу жұмыстарын Жайық таза қала мекемесі жүргізіп жатыр. Ескі ағаштардың көпшілігі 30 жыл бұрын отырғызылыпты. Уақыт өте келе теректердің тозығы жеткендігі белгілі. Қала тұрғындарының игілігі сала мамандары үшін қазіргі таңда 2 ауысымда жұмыстанып жатырған көрінеді. Биылғы жылдың мерзіміне байланысты біздер бүгінгі жұмыс бағытын айтып өтсек, 3 бригада қамтамасызбен жасалынып жатыр. Әрбір бригадада 11-12-ден өздерінің құрылғылар жабдықтарымен жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі таңда біздің қала бойынша 420 теректер, уақыты келген теректерді біз дер кезінде алып тастадық. Бірақ та орнына жаңадан өскіндер теректер отырғызылды. Қадірменді ағайын, назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Арнамызбен бірге болыңыздар.
Астана қаласының полициясы 16 жасар қыздың автобустан құлап кетуіне байланысты жүргізушіге қатысты тергеу жұмыстарын жүргізуде. 9 тамыз күні шамамен кешкі сағат 19:10 нөмірі 31 автобустың жүргізушісі ұлттық ғылыми медицина орталығы аялдамасында жолаушыларды мінгізіп болғаннан кейін есігі ашық күйінде жүруді жалғастырған. Нәтижесінде баспалдақта тұрған қыз автобустан құлап кетті. Астана қаласының ішкі істер департаментінің тергеу бөлімі көлік жүргізу барысында адам өмірі мен денсаулығына қауіп төндірген деген айыппен автобус жүргізушісінің үстінен тергеу жұмыстарын бастап кетті. Полиция қызметкерлерінің анықтауынша, аталмыш оқиғаның орын алуына жүргізушінің көлік жүргізу барысында ұялы телефон қолданғандығы, сонымен қатар сақтандыру белдігін тақпағандығы себеп болған. Айта кететін болсақ, жыл басынан бері жолаушылар тасымалының қызметкерлеріне қатысты 1200 іс қозғалған. Сонымен қатар автобус паркінің 32 жүргізушісіне 1 миллион көлемінде айыппұл салынған. Ақтөбеде жеке балабақшадағы сұмдық жағдайға қатысты білім басқармасы түсінік берді. Басқарма жеке мектепке дейінгі ұйымды тексеру үшін прокуратурадан рұқсат сұрағанын хабарлады. Жауапты мекемеге балабақшада балалардың аш жүретінін, жерде ұйықтайтынын айтып, ата-аналар да арыз түсірген. Ата-аналар жеке балабақшадағы жағдай мәз емес екендігінен шу шығарып, тілшілерден көмек сұраған болатын. Балалары бір үйге таланып келген. Жағдайға шағым айтқан ата-анаға балабақша қызметкерлері күш қолданған. Қазіргі уақытта білім басқармасы балабақша басшысынан түсініктеме алған. 10 тамызда Ақтөбе қаласының білім бөліміне жеке қабылдауда болған қала тұрғыны Айгерім Шағымбаева қолыным жеке балабақшасына қатысты шағым айтты. Оның айтуынша, балабақшада балалар жерде ұйықтап келеді, тамақтану жағынан да кемшіліктерін байқаған. Мамандар ата-анаға шағымды жазбаша түрінде арыздануын сұрады. Кеше 11 тамызда қолыным балабақшасының құрылтайшысынан түсініктеме алынып, алайда жұмыс орнында талапқа сай қызмет көрсетілмеуіне байланысты қалалық білім бөлімі мен мекеменің келісім шарты бұзылатындығы туралы ескерту хат берілді. Сонымен бірге білім бөлімі тарапынан қызметтік тексеріс ашуға рұқсат алу үшін қалалық прокуратураға хат жолданды деп хабарлайды білім басқармасы. Білім және ғылым министрлігі білім беру гранттары бойынша туындаған дау-дамайға қатысты шешімін қабылдады. Білім беру гранты иелерінің толық тізімі 2017 жылдың 10 тамызында жарияланған болатын. Осы жылы жоғарғы білім алу үшін білім гранттарының саны 37932 грантқа дейін жеткізілді. Оның ішінде 35082 грант бірінші курсқа қабылдау үшін 2850 орын жоғарғы оқу орындарының дайындық бөлімдері үшін бөлінді. Алайда тізім жария болды. Мен бір топ атана жоғарғы бал алып тұрып, балаларының мемлекеттік грантқа өтпей қалғанын айтып, шу шығарған болатын. Тіпті министрлер үйінің алдына шығып, әділдікті талап еткенді. Білім министрлігі бірден комиссия құрып, грант алғандар тізімін тағы бір сараптап, 1482 алтын белгі иелерін бұл гранттан босатып, оның орнына осынша түлекке тегін білім алу мүмкіндігін берді. Комиссия жұмысына дау шығарған ата-аналардың бірқатары кірді. Бүгін журналистер алдында есеп берген білім және ғылым министрлігі өкілдері мәселені осылай түсіндірді. Ал осы гранттан босатылған 1487 алтын белгі иелері өздері оқуға түсіп отырған денсаулық сақтау министрлігінің жоғарғы оқу орындарының және білім министрлігінің есебінен тегін білім алатын болады. Білім және ғылым министрлігі үшін бұл әдетке айналған сияқты. Қандай шешім қабылдамаса да, қоғам тарапынан дау шығарып барып қатесін түзейді. Ештен кеш жақсы дейме, әйтеуір ата-аналар мен балалардың жүйкесін тоздырып барып бір шешім шығардау. Реформашыл білім және ғылым министрлігі ақсақ қой түстен кейін маңырайдың керін киіп, ата-аналар шу көтерген соң алтын белгімен өткен 1487 баланың грантын қайтарып алып, қосымша осынша баланы мемлекеттік грантқа өткізді. Осылайша аяқ астынан құрылған комиссия жұмысына ата-аналар да қатыстырылды. Ата-аналар қауымы бәрі адами факторсыз автоматты түрде есептелді, әділ болды деп отыр. Дегенмен білім министрлігі әу баста ашық ақпарат таратқанда мұндай келеңсіздік орын алмас еді. Ақпарат жоқ. Ақпарат жоқ. Мен осы министрлікке білмеймін, тест центр ма, министрлік па, департамент, бәрі жұмыс істесін, ата-аналармен, балдармен жұмыс істесін, ешқандай ақпарат жоқ. Например, әкімнің квотасы бар дейді, ол ондайды тоже білмейді ешкім. Сосын жаңағы приемный комиссияда қабылдаған кезде қандай документ қабылдайтынын да білмейді приемный комиссияның адамы. Қазір мен сұрап келейінші деп жүгіріп кетеді.
Ал мемлекеттік гранттан ығыстырылған 1487 алтын белгі егері осы марапатты ұбыты кезінде толық дәлелдей алмағандар. Бұлардың балдары ең жоғары балдан әлде қайда төмен. Жалпы грантқа 4366 алтын белгі егері қатысқан. Дегенмен министрлік биылғы жылы бұл түлектерге жеңілдік жасады. 1500-ға жуық алтын белгі егері өздері оқуға түсіп отырған денсаулық сақтау министрлігінің жоғары оқу орындарының және білім министрлігінің есебінен тегін білім алуға қол жеткізіп отыр. Енді мұндай май шелпек болмайды, дейді министрлік өкілдері. Білім министрлігі алтын белгі егерлері ұлттық бірыңғай тестілеуден аз балл алып қалған мектептерді тексеруді келесі аптада бастамақ. Мектептерге байланысты қалай тексеру жүргізілетін, оған арнайы департамент өкілдері бар. Олар бақылау жүргізеді заңнамаға сәйкес. Алтын белгі егерлеріне қойылатын талаптарға. Рахмет, келесі сұрақ. Әділдік орнады ғой, әділдік болды ғой. Қазір қарасаңыздар, төмен алған балдарды алтын белгі, олар бөлек қойды. Ал жоғары балмен оларға қосымша осынша беріп отыр ғой. Аталар ұтты ғой, балалар ұтты. Жоғары деңгей көрсеткен алтын белгілер шыдамағандар, төмен балл алғандар олармен бөлік кетті ғой. Аналарға орын босатып. Сондықтан бұл жерде осындай шешім қабылданды. Келесі жылы гранттарды ұбытыдан жоғары балл алғандарға квота иелеріне, жетім балаларға және мүгедектерге бөлу мәселесіне қатысты жұмыс жүріп жатыр. Алтын белгі иегері ұбытыны жалпыға ортақ ережелер бойынша тапсыратын болады. Сонымен қатар министрлік биыл әр облыс әкімдерінің гранттары бар екенін де еске салды. Әсел Мәбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанада. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы Қазақстан тұрмыстағы зорлық-зомбылықсыз отбасы атты жол картасын жүзеге асыру аясында бүгін Теректі ауданы Федоровка елді мекенінде облыстық деңгейде жергілікті полиция қызметкерлеріне тренинг-семинар өткізді. Ондағы мақсат полиция қызметкерлерінің осы заң бойынша біліктілігін арттырып, іс тәжірибелерімен бөлісу. Толығырақ тілші материалында. Қазақстан тұрмыстағы зорлық-зомбылықсыз отбасы. Бұл Қазақстан Республикасы бас прокуратурасының 2017 жылы 13 ақпанда Қазақстан Республикасы үкімет сағатына ұсынған жол картасы. Осыған орай бірінші рет Ішкі істер министрлігі, аудан орталықтары және ауылдық округтердегі жергілікті полиция қызметкерлері бірігіп, отбасындағы зорлық-зомбылықтың жолын кесу атты тәжірибе алмасу семинарын өткізді. Бұл семинарға Орал қаласы Ішкі істер бөлімі, Шыңғырлау, Сырым, Қаратөбе, Тасқала, Зеленов, Бөрлі, Ақжайық, Теректі аудандарының учаскелік полиция қызметкерлері қатысты. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің Қостанай заң институтының оқытушысы және Гладер Наталья Степановна деген Надежда Степановна ол ОБСЕ өкілі болып табылады. Осы тұрмыстағы отбасындағы әйелдері қатысты зорлық-зомбылықтың алдын алу мақсатында осы кісілер барлығы жаңағы заң жобаларын дайындауға өздерінің үлесін қосып отырған кісілер. Тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың жолын кесу атты семинарда кеңінен көп талқыланған мәселе ол әйел азаматшылардың бүгінгі қоғамдағы құқықтарын қорғау. Олардың заң алдындағы қорғау құқықтарын талқылап, нәзік жандыларға мейлінше тиімді заңдар қарастыру. Осы тұрғыда полиция қызметкерлеріне бірнеше анкеталық және тестілік сұрақ-жауаптар қойылды. Федоровка ауылында семинар кеңес өткізіп жатыр тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу мәселелері бойынша және осы тұрмыстық зор қатынастағы құқық бұзушылықтардан туындайтын мәселелер осы семинар кеңесте тренингте көптеген проблемалық мәселелер көтеріліп талқыланып жатыр. Жұмыс барысында қиындық тудыратын проблемалық мәселелер тудыратын мәселелерді қарап талқылап олардың шешу жолдары айтылып жаңа шешілу жолдары мен жаңа заңнамадағы өзгерістер заңның тетіктері қызметкерлерге полиция қызметкерлеріне жетілдіріліп жеткізіліп жатыр. Республикалық деңгейде өткізіліп отырған бұл шара ертеңіне Жаңақала ауданында жалғаспақ. Оған Бөкей Орда, Жәнібек, Қасталов, Жалпақтал, Тайпақ және Жаңақала аудандарының жергілікті полиция қызметкерлері қатыспақ. Айдос Мәлігұлы, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Тамылжыған тамыз айы ортасына жетсе де, қала тұрғындары базардағы көкөніс пен жеміс-жидектің бағасы әлі шарықтап тұрғандығын айтып ашынуда. Түйткілді мәселені шешіп, өнім бағаларын реттеу мақсатында шаһар орталығында азық-түліктер жәрмеңкесі ұйымдастырылып отыр. Шара барысын арна тілшісі айтып бермек. Орал қаласының ауыл шаруашылық құрылымдары мен Зеленов, Теректі, Ақжайық аудандарының шаруалары ат терлетіп келген жәрмеңкеге жиналған халық қарасы таң сәріден ақ көп болды. Мұнда 42-ден астам шаруа қожалығы жаз бойы өсірген төл өнімдерін ала келіпті. Өздеріңіз көргендей, мысалға картоп өнімі базарда 130 теңге болса, мұнда 90-100 теңгеге болады. Сол сияқты өтімі де жақсы. Қазір көріп отырсыздар, жәрмеңкенің басталғанына бір сағат болған жоқ. Жаңа
көпшілік шаруа жолықтарының өнімдері жартылай өтіп кетті. Сондықтан бұндай жәрменкелер бізде жүйелі түрде өтетін болады. Жәрменке әдеттегіден бір ай ерте қолға алынған. Соған қарамастан мұндағы баға да базардағыдан 20% арзан. Тайпақтан Алмалы селосынан келіп отырмыз. Ақбұлақ шаруа қожалығынан. Мұнда бүгін жәрменке ашылып отыр екен, соған төменгі бағамен қарбыздарымызды продукциямызды сатып отырмыз. Осындай жәрменке жиі-жиі болып тұрған жақсы. Біз үшін, халық үшін. Мы пришли за продуктами, цены нас устраивают. Азық-түлік сатып алуға келдім. Әкімдік өкілдеріне көп рахмет. Барлық тауарда апарзан. Мәселен, жұмыртқаны 110 теңгеге сатып алдым. Барлық жерде 300 теңгеден саудаланып жатыр ғой. Бағалар төменірек болсын кішкене. Біз пенсионерлер солай көреміз ғой енді. Енді аспан ашық, ел тыныш болсын, денсаулық болсын. Айта кетерлік, жәрменке қыркүйек айының соңына дейін әр сенбі күні Ықсанов көшесінде ұйымдастырылмақ. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Екатеринасы. Өңіріміздің барлық ауыл жастары Ақбидай спорттық ойындарында бақтарын сынауда. Облыс біріншілігі тамыздың 15-нен бастауын алып, 15-ші жұлдызында қорытындыланбақ. Жарыстың жеңімпаздары Ақтөбе қаласында ұйымдастырылатын республикалық сайысқа жолдама алатын мүмкіндікке ие болады. Тақырып толығырақ арна тілшісі сабақтап берсін. Бұқаралық спортты дамыту, оның ішінде ауыл азаматтарының дене шынықтыруға деген ықыласын ынталандыру мақсатында Зеленов ауданының орталығында Ақбидай 6-шы облыстық ауыл ойындары басталды. Сайыс спорттың 14 түрінен ұйымдастырылып, оған барлық ауданнан 967 қатысушы бақ сынап жатыр. Зеленовтың ауылында басталып отырған ол Ақбидай ауыл спорт ойындары, ол өте маңызды шара. Бұқаралық спорт деңгейін, бұқаралық спортты дамыту мақсатында өткізілген шара. Бұл да әрбір ауданнан 12 команда жаңа өзіңіз көріп отырсыз парадта 12 ауданның командасы қатысып отыр. Жас спортшылар спорттың тоғызқұмалақ, асық ату, қазақ күресі, қол күресі мен гір спорты және жазғы президенттік көпсайыс, шағын футбол, волейбол сынды спорт түрінен қатысып өзара бақ сынауда. Аудандар өте жақсы жоғары деңгейде келіп қатысып жатыр. Мына ұлттық спорт әсіресе мына ұлттық спорт түрлерімізде мына көкпар, жамбы ату, асық ату өте соңғы кезде аудандарды өте жоғары деңгейге ұйымдастырып, өте жақсы жоғары насихатталып жатыр. Жарыстың ашылу салтанатын тамашалап отырған көрермендер бұқаралық спортты дамыту мақсатында қолға алынып жатқан шараның оздырылуына дән риза. Спорт деген денсаулыққа пайдалы, жастарға пайдалы. Бос жүргінші осындай спортпен шұғылданған жақсы. Спорттың жақсы болды. Демалу үшін, ойларын жазу үшін. Бәріне де керек енді жастардың. Жастарға да қайғысы келеді. Ақбидай облыстық ауыл ойындары 15-ші тамызда аяқталмақ. Ал Ақбидай республикалық ауыл спорты ойындарының мәресі қыркүйек айының 11-і мен 16-сы аралығында Ақтөбе қаласында қорытындыланатын болады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Река, телеарнасы. Орал қаласының Ақжайық футбол командасы ел чемпионатының премьер-лигасы аясындағы кезекті кездесуін өткізді. Бұл үшінші айналымдағы бірінші матч. Осы жолы жерлестеріміздің аяқ оңынан туып, жеңістің туын желбіретті. Команданың қарсыласы тараздық аяқдопшылар болатын. Ойын басынан Ақжайық белсенділікпен көзге түсе білді. 72-ші минутта Дмитрий Шмидт допты кеудесімен қағып, алаң иелерінің қақпасына соқты. Нәтижесінде турнир кестесінің соңғы орнынан жоғары көтерілді. Айта кетейік, келесі кездесу 19 тамызда Ақтөбеге қарсы өтетін болады. Біз көптеген оңтайлы сәттерді ұйымдастырдық, бірақ өкінішке орай оларды жүзеге асыру өте әлсіз болды. Сонымен қатар соңында қарсыласымыз күші алып кетті. 2-3 эпизодта бізді қақпашымыз қорғап қалды, абыройымыз сақталды. Сәттіліктер жетіспей келген болатын осыған дейін. Әлі де қиындықтар жоқ емес, есеп 1-0-мен аяқталды. Қадірменді көрермен, бүгінге түскен жаңалықтар легі осымен тәмәм. Тек жақсы жаңалықтарды жүздескенше аман сау болайық ағайын. Ауа райының демеушісі Эко Ойл жанар жағармай бекеттер желісі. Ұтыс ойындарына қатысып, АЗС Эко Ойлдың миллионер атаныңыз.